Сәлеметсіз бе, сүйікті оқырмандарым? Ішіме симай бара жатқан сырымды айтқым келіп отыр. Бәлкім, кейбіреулерге бұл айтарлықтай мәселе емес шығар, бірақ мен үшін қатты көңіліме тиген оқиға еді. Осында жазбасам, ішімде қалып қояр. Жолдасыма өз разылығыммен тұрмысқа шыққанмын. Жалпы жігітім екеуміз бас-аяғы 7 жылдай жүрдік. Алдыңғы 2 жыл дос болып жүрдік. Жақсы сырлас болдық. Содан кейін бір-бірімізге деген сезімдеріміз ашылып, қыз бен жігіт болып 5 жыл жүрдік. Соншалықты ұзақ жүру мүмкін емес десеңіз де, біздің жағдайымызда осылай болды. Менің оқуымның аяқталғанын күттік. Медицина мамандығында оқып жүрдім. Оқуымды аяқтай сала үйленеміз деп келіскен едік. Оның үстіне жолдасымның алдында ағасы бар. Сол алдымен үйленсін деп оны да күттік. Ағасы бұрын үйленіп ажырасқан, жасы 40-қа таяған. Ал біздің жасымыз 25-те. Екеуміз түйеде құрдаспыз. Біз үйленеміз деген жылы ата-анасы оған да үйлен депті. Ініңнен кейін үйленіп жүрсің бе, сен де үйленсең, екеуіңнің тойларыңды бірге жасаймыз деп шарт қойған. Сөйтіп, жолдасым екеуміз үйленетін күнді белгіледік. Мен келін болып түспестен бұрын 2 апта бұрын ұзатып әкелді абысынымды. Ол да бұрын ажырасқан. Қайнағам екеуі тағдырлас болған соң үйленді. Олар бізді секілді ұзақ уақыт сөз байласып жүрген жоқ. Бірақ шынымен де менің болашақ қайнағамның үйленгеніне жігітімнен артық қуанбасам ренжімедім. Бірақ мен бір ренжіген нәрсе болды. Ол 2 тойды бірге жасағаны. Мен оған дейін білмедім. Тек қана олар маған сырға салып келген күні ғана 2 тойды бірге жасайтынын білдім. Сол тойдың болғаннан болмағаны артық еді. Мен алдын ала жігітімнен сұрағанда, оларға той жасамайды, бұрын екеуінің де тойлары болған. Тек қана ағайындардың басын қосып бата оқыды. Некелерін қиғызды. Енді тек біздің тойымызды жасап береді деген еді. Мен оған сендім. Сөйтсем, ол менің барлық білсе де маған 2 той бір уақытта болатынын айтуға батпаған. Енді артқа қайтуға жол жоқ. Барлығы белгіленіп, дайындалып қойған соң, амал жоқ келіспеске. Көңілім түссе де, тұрмысқа шығып жатқаныма бақытты болып, көңіл күйімді түсірмейтін деп шештім. Сонымен той болды. Біз олардың көлеңкесі болып отырдық. Менің ызама тигені де осы. Өз тойым екенін сезіне алмадым. Бірінші олардың ата-анасын күтіп алды. Олардың ата-анасы бірінші болып сөз сөйледі. Бірінші болып олар вальс биледі. Менің ренішім, олар бұрын той жасаған. Екеуде абысынымда алғашқы некесінде тойы болыпты. Ақ көйлек киіп жеке тойы болған. Ал біз алғаш үйленіп тұрмыз, алғашқы тойымыз. Тортты да олар кесті, сосын біз кестік. Мен ойладым, олар өз еркілерімен тойдан бас тартады деп. Жоқ, бас тартпады. Оларға үйде бір малын сойып тойласа да жетер еді ғой. Мен қалаған той болмады. Жігітімде ренжулі, мен де. Күйеуімнің ата-анасы 2 тойды бірге жасап, 2 келін түсірдік деп қуанып отырған шығар. Бірақ біздің жүрегімізде осы реніш қалып қойды. Отбасын құрғанда осындай реніштерсіз басталса екен. Отбасылық өмір бұл ұлын үйлендіргелі отырған ата-аналарға құлаққағыс болсын. Жастар өз тойы екенін сезінсін.